Сәлеметсіндер ме, құрметті оқушылар! Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңдер! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – ар ұждан. Суретке мұқият назар аударайық. Не байқап тұрмыз суреттен? Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Яғни, амьянын ұмытқан ағайды көріп тұрмыз. Ал балалар, осы жерде сендер болсаңдар, сендердің іс-әрекеттерің қандай болмақ? Қанеки, тексеріп көрейік. А нұсқасы. Амьянды өзіммен аламын. Оңай олжалы болып қаламын. А нұсқасы. Амьянды есіне апарып беремін, себебі маған ар-ұждан маңызды. Б нұсқасы. Көрсем де еш нәрсе істемей, өз жолыммен кетемін. Сендерді ән нұсқасын таңдады деген ойдамын. Амьянды есіне апарып беремін, себебі маған ар-ұждан маңызды. Балалар, Шәкәрім Құдайбердіұлы, ұждан ілімі туралы бізге мынадай өсиет қалдырып кеткен. Ұждан ілімі – рухани адамгершілік білімінің негізі. Адамның тұлға болып қалыптасуына атанасы, айналасы, замандасы, тәлім берер ортасы ықпал етеді. Сенім белгілерін негізгі басшылыққа ала отырып, адал, шыдамдылық, ұят, аяушылық, ізгілік, әділеттілік сияқты қасиеттердің ісі болмақ. Балалар, бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі. Абай Құнанбаев. Пайда ойлама, ар ойла, нақыл сөзі. Дәйек сөзіміздің мағынасын аша өтсек, ар дегеніміз не? Ақиқаттық, жақсылық, ақылдылық, қиянат жасамау, шындық, әділдік. Ар ұждан ілімін тереңірек түсіну үшін Абай Құнанбаевтың 29-шы қара сөзінің бейне материалын көруге шақырамын. Біздің қазақтың мақалдарының көбінің іске татырлығы да бар. Іске татымақ түгіл не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамайтындығы да бар. Әуелі, жарлы болсаң, арлы болма дейді. Ардан кеткен соң тірі болып жүргенің құрсын. Егер онсы жалға жүргеніңде жаныңды қинап, еңбекпен малтап деген сөз болса, ол ар кетеді ғой семес. Тыныш жатып, көзін сатып, біреуден тіленбей, жаның қарманап, адал еңбекпен мал іздемек, ол арлы адамның ісі. Бейне материал арқылы ар ұждан ең қымбат қасиет екенін түсінді деп ойлаймын. Балалар, Ермек Өтетілеуовтың «Балмұздақ» мәтінін оқып берейін. Мұқият тыңдаймыз. Жексенбі күні. Балабақшаға бірге баратын кішкене көршілер, Алмас, Мирас, Марал, Жанарлар аулада ойнап жүр. Бір кезде бұлардың тұсынан қолына тор ұстаған ағай өте берді. Ол кісі қалтасынан қол орамалын алған сәтте көлемі бір келкі 4-5 көк қағаз бірге шығып, жел екпінімен балаларға қарай қалықтап ұшты. Мұны бірінші көрген, көріп байқаған Алмас, «Ақша!» деп айғай салып еді. Балалар қолын соза көк қағазға қарсы ұмтылды. Әр қайсысы әп сәтте бір-бірден, ал Мирас екі ақша ұстап алды. Алмас енді, «Ағай, ағай, тоқтаңыз!» деп әлі ұзай қоймаған, әлгі кісіні қуып жөнелді. Марал мен Жанар да жетті жүгіріп. «Не болды?» деді бұларды таңдана күтіп алған бейтаныс. «Ағай, сіз ақшаңызды түсіріп алдыңыз, міне!» деп Алмас қолындағы көк қағазды ұсынды. «Мінекей!»
деп Марал мен Жанар да қағып алған бір-бір ақшаларын берді. Ал Мирас бұл кезде асығып басып үшінші қабаттағы пәтеріне көтеріліп бара жатқан еді. Аздан соң бейтаныс ағай әлгі жерге қайта келді. Жұбы жазылмай ойнап жүрген 4-5 балаға күлімсірей жақындап. «Бері келіңдер!» деп оларды өзіне шақырды. Қолындағы қағазға оралған әлденесі бар. «Балалар!» деді сонан соң ол, орындыққа жайғасып отырып. «Әлгіндегі маған жинап берген ақша емес. Енді қажеті жоқ лотерея билеті еді. Бірақ сендер нағыз жігіт екенсіңдер. Адал балақай көрінесіңдер. Сол үшін мынау менің сендерге деген сыйым. Алыңдар!» деп қолындағы қағаз орамасынан әр қайсына бір-бірден балмұздақ ұсынды. Балалар рахмет десіп алып жатыр. Кезек Мирасқа келді. Ол, «Мен жемеймін!» деп теріс айналды. «Неге? Қой, ал!» деп бәйек болды ағай. «Жоқ, жоқ!» Мирас қашқандай болып кетіп қалды. Оның бұл қылығына бәрі аң-таң. Әсіресе, Мирастың балмұздақты құмарта жейтінін білетін достары қайран. Арлы адамның іс-әрекеті қай балалардан байқалды? Өте жақсы. Яғни, Алмастан, Марал, Жанардан. Ал бұл жерде Мирас өз қателігін түсініп, балмұздақтан бас тартты. Себебі, ол қасындағы достардан адал болу керектігін ұғынды. Ал балалар, барлығымызда адал болайық. Ал балалар, сабағымызды әрі қарай жалғастырайық. Ол үшін шығармашылық жұмысқа берілген тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырмада. Атақты адамдарымыздың ұлағатты сөздерін оқиық, мұқият, тыңдап алайық. Осы ұлағатты сөздерді басшылыққа ала отырып, өз ойларымен ар ұждан ұғымын жазып шығайық. Онда бірінші тапсырманы оқиын. Адамзатқа өмірден ар қымбат, өлімнен де ұят күшті. Бауыржан Момышұлы. Ар намысың жан жүрегін қалай әміретсе, солай істе. Василий Сухомлинский. Арлы адам ең күшті адам. Әбіш Кекілбаев. Ал енді балалар, өз жауаптарыңмен салыстырып көріңдерші. Адам өміріндегі ең қымбат қасиет ар мен ұят. Ар намысты жүрегіңмен сезін. Күшті болғың келсе, арлы бол. Балалар, екінші тапсырма. Ата ақылы өлеңін бірге оқиық. Шындық деген ар-ұят, әділдік пен адалдық. Бұл ісіңе мұқият, қашсын десең жамандық. Айтпа, жаным өтірік, болам десең үлгілі. Мәпелеген өсіріп, сен де еліңнің бүргілі. Айтпай, Хангелдин. Балалар, өлең мазмұны бойынша берілген тапсырмаларды орындаңдар. Бірінші тапсырма. Ар ұждан ұғымын сипаттайтын қасиеттерді анықтаңдар. Шындық, әділдік, адалдық. Екінші тапсырма. Ар ұждан ұғымын сипаттайтын іс-әрекеттерді атап көрсетіңдер. Ісіңе мұқият болу, өтірік айтпау, үлгілі болу. Балалар, сабағымызды қорытындылай келе. Әр баланың жүрегінде ар ұждан болсын. Ар ұжданды болу үшін ол өз қолдарында. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!